Хе-хе-хей, сәлем, достар! Менің атым Диас, и бүгін, достар, мен монстрлармен төбелесуді жалғастырамын. Мен, достар, уже монстрлармен төбелесетін бөлімді, мен уже бесінші бөлім түсіріп жатырмын, мен уже бесінші бөлім. Окей, надеюсь, достар, мынау монстрлар, достар, монстрлар, помните, олар, достар, вообще бітпейді, олар как будто бесконечно пайда болатын сияқты мында. Мен, достар, білмеймін, қалай олар пайда болатынын, мен вообще, на самом деле. Окей, ладно, надеюсь, достар, бүгін мен монстрларды жеңсем, олар ешқашан пайда болмайды. Так, бүгін, достар, мен, короче, новый ловушка жасағым кеп тұр. Новый ловушка жасайтын заттар, достар, мынау сандықта бар. Қараңыздар, маған, достар, короче, төрт ведро лавы керек и оқтар керек. Мен, достар, мынау оқтарды өте ұзақ добывать еттім, өте ұзақ. И маған также редстоун керек, и также повторитель, также и также рычаг керек маған, и также давайте оларды алайық. Сендер, достар, білесіңдер ме, мынау компаратор мен редстоун менде неге 64 стак екен, олар откуда деп сұрап тұрсыңдар ма? 64 стак откуда деп осы заттар маған, достар, оны, короче, жительдар сыйлады. Где-то ана жақта, достар, жительдар тұрады, анау жақта, алдыға жүре берсең. Но мен, достар, пока что уақытым жоқ ол жаққа баратын. Маған, достар, короче, ловушка жасау керек. Мен, достар, если, достар, өте көп лайк болса видеода, то мен, достар, барамын, если көп лайк болса. Окей, маған, достар, короче, мен, короче, сендерге көрсетем қазір қандай ловушка жасайтынымды. Блин, мен күрек алуды ұмытып кетіппін. Окей, барып алып келейін күректі. Так, все, мен алдым күректі үйімнен. Енді маған, достар, короче, мынандай вот яма қазу керек. Блин, мен дұрыс қазған жоқпын байқамай. Так, маған, короче, довольно мынандай вот яма қазу керек. Так, сейчас мен бүйтейін. Вот лопатамен вроде тез қазады, вроде тез. Маған, достар, өте үлкен яма қазу керек, вот бедрокқа дейін. Давайте біз осылай қазып шығайық. Сендер, достар, наверное, білетін шығарсыңдар осы ловушканы. Если білмесеңдер, то мен сендерге қазір көрсетейін. Так, все, мен яма қаздым. Енді маған, короче, мында лаваларды қою керек мында. Так, все, қойдым. Енді маған, короче, редстоун керек и және ком, ә, ком ой, компаратор деппін ғой, повторитель керек маған еще также. Давайте біз бүйтіп редстоун қояйық, редстоун. И давайте рычаг қайда? Так, маған рычаг керек и маған также мында қою керек рычагты маған. Короче, все готово. Енді маған оқтарды қою керек, раздатчиктерге оқтарды. Давайте бүйтіп қояйық мында и мында, и ең соңғыға қояйық. Так, енді давайте, достар, мен сендерге көрсетейін қалай жұмыс істейтінін мына ловушка мен, достар. Хотя давайте, достар, біз мында повторитель қояйық, а то мен оны бостан босқа алған жоқпын, а то. Окей, мен, например, достар, мен артынан монстрлар жүгіріп келеді, жүгіріп келе жатады монстрлар, и мен бүйтіп пробегать етем, и мен, достар, резко рычагты басамын. Блин, достар, не работает, что-то не работает. Окей, ладно, может, достар, мен дұрыс істеген жоқ шығармын, может, достар, или білмеймін вообще. Давайте бүйтіп істейік и также былай, былай, былай и былай. Так, все, енді істейді ме енді? Блин, достар, что-то істемей тұр, че-то менде, достар, че-то. Блин, қалай істейді, достар? Мен мына ловушканы, достар, ұмытып кеттім. Может быть, достар, былай істейді. Мен, достар, просто ұмытып кеттім қалай істеу керектігін. Сейчас мен сендерге көрсетейін. Так, бүйтіп істеу керек и, наверное, бүйтіп істеу керек шығар. Вот осылай дұрыс болу керек. Енді рычагты басамыз. И неге істемей тұр, достар? Че за фигня, че за фигня? А ну-ка, енді істейді ме? Не, достар, мына ловушка че-то істемейді че-то. А ну-ка, мен қазір разобраться етейін қалай істемейтінін. Короче, достар, мен түсіндім қалай істейтінін, осы ловушка қалай істейтінін. Мен, короче, редстоунды төбесіне қойдым, төбеге. И мен, достар, и вот енді, достар, істейді енді. Короче, мен монстрларды мына лаваға итеремін өстіп. Но чтобы мынаның төбесіне, достар, монстр шығып кетпеу үшін, маған оның төбесіне блок қою керек, бүйтіп блок. Так, все готово, наверное. Все, олар енді мына ком раздатчиктің төбесіне енді шыға алмайды. Все, менде ловушка, достар, готов. Енді давайте үйге барайық. Так, все, достар, менде ловушка бар. Енді, достар, маған, короче, монстрларды күту керек маған. Давайте күтейік. Короче, достар, маған уже келді монстрлар. Қараңыздар, маған просто қорқынышты монстрлар келді. Так, маған, достар, тез зелье ночной зрение алу керек и ловушкамды тексеру керек, қалай жұмыс істейтінін. Қараңыздар, мынау зомбилер и олардың төбесінде гриб, олардың төбесінде. Олар неге бір бірін атып жатыр? Окей, давайте шығайық мына жерден. Блин, олар уже маған нападать етіп жатыр. Тез қашу керек. Ай, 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 тез ловушкаға, ловушканы тексеру керек маған тез. Блин, менде, мен, достар, өле жаздадым. Мына тупойский пауктар мені өлтіре жаздады. Так, кетіңдерші, пауктар, сендер маған керек жоқсыңдар. Маған, короче, ловушканы тексеру керек. Маған еще еңбек дейтін какой-то бір зомби келді. Так, ал мыналар кім мында? Блин, мында просто куча монстрлар. Да кетіңдерші сендер. Да блин, мында еще өрмекші. Блин, мына өрмекші, достар, помните, мен ең бірінші бөлім түсіргенде маған, достар, өрмекші келген. И маған, достар, то же самое өрмекші келді. Так, мыналарды да өлтіру керек тез. Блин, маған мынау өрмекші бір нәрсе лақтырып жатыр. Кетіңдерші бүкілдер. Ой, маған просто бүкілі нападать етіп жатыр. Менде аз хп, тез, а то мен өле жаздадым. Блин, мына өрмекшілер, достар, просто даже золотое яблоко, еще также мен броняда болсам да, өлтіре алады екен мені. Так, но мен, достар, өлген жоқпын, ол самое главное. Так, енді маған мынау зомбилерді өлтіру керек. Или кім мыналар вообще? Мында просто апокалипсис болып жатыр мында просто. Так, маған тез ведро лавы алу керек маған, вдруг ол маған пригодится. И маған, достар, мына толпаларды бүкілін өлтіру керек, мына толпалардың. На, получайте бүкіл. А мыналар, достар, даже жанбайды вообще лавада. Блин, оларды қалай өлтіреді? Значит, может быть, су көмектеседі. Блин, менде аз хп өте. Может, достар, су көмектеседі, может. Но бірақ оларды лавадан подальше кетіру керек, а то олар, а то су мына лаваның бүкілін потушить етеді, алады да. Давайте суда. Ах, а, жоқ, мынау су маған керек болады, оказывается. Окей, придется маған тогда өзімнің күшіммен өлтіруге мына зомбилерді. Или кім мыналар вообще? Иықтарында грибтер өседі еще. Уф, мен вообще білмеймін мына существоларды, вообще білмеймін қалай атайтынымды. Блин, олар мені өлтіруі мүмкін қазір. Тез золотое яблоко, тез, тез, тез. Блин, менде, достар, просто бүкіл лагать етіп тұр. Менде еще отравление, менде еще замедление мынау. Блин, мен қалай жек көремін мынау өрмекшілерді. Кетіңдерші. Все, наконец-то өлтірдім. Давайте, давайте, бері келіңдер. Наконец, все, наконец-то менде замедление бітті. Блин, мыналар, мына зомбилер де, достар, оказывается, отравление береді екен. Блин, менде просто бүкіл экран қатып тұр менде. Да блин, кетіңдерші. На, на. Блин, мені просто, маған просто бүкілі жамылып жатыр. Менде бірақ хп. Так, тихо, тихо, тихо. Давайте, давайте, мен сендерді өлтірейін или немесе кетіңдерші. Мына монстрлар вообще қайдан пайда бола береді қайта қайта? Так, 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 на, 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 ма, на, на. Все, өлтірдім. Блин, ана жақта тағы да монстрлар қапты. Блин, оларды да өлтіру керек маған. Блин, тупойский өрмекші, ол маған опять замедление берді. Мында тағы, мында опять мынау еңбектейтін существолар или кім мыналар вообще, мына существолар. Так, маған самое главное өрмекшілерді өлтіру керек мынау. Давайте, получайте, получай. Все, өлтірдім. Блин, кетіңдерші, зомбилар или кім мыналар вообще? Так, окей, маған, короче, енді анау жақтағыларды өлтіру керек. Ана жақта, достар, әлі куча монстрлар. Мынау жақта мен оларды, достар, даже көрмеппін вообще, байқамаппын. И вообще, достар, мен мына монстрлар неге менің ловушкама барған жоқ вообще, мен вообще түсінбеймін. Так, мына яма әлі тұр мында. Окей, так, окей, на, на, получай. Если, достар, менде не получится монстрларды ұстауға мынау ловушкаға, то мен келесі видеода ұстап көрейін, келесі видеода. Или немесе, достар, келесі видеода вообще болмайтын шығар, монстрлар нападать етпейтін шығар или білмеймін, достар, вообще. Окей, давайте мыналарды өлтірейік. Так, мынау өрмекшіні маған тоже өлтіру керек, а то ол болмау керек менің территориямда вообще. Так, на, на, получаем, на. Так, енді маған мына зомбиді өлтіру керек, еңбектейтін. Давайте, бері келіңдер бүкілдерің, мен сендерді өлтіремін қазір. Так, маған еще мыналарды өлтіру керек. Получайте, на, на, на. Все, өлтірдім. Так, мынаны мен попозже өлтірем, потому что олар алысқа кетіп қалды. Мен үйден жоғалмауым керекпін, үйден өте алысқа. Так, окей, қалған монстрлар, достар, мен, наверное, золотой яблокосыз өлтірем. Мына паук, достар, мен даже алыстан да ұра алады. Блин, мені өлтіреді қазір мынау паук. А, жоқ, менде, мен тірі қалдым, достар, менде үш ақ хп. Так, все, мында больше монстрлар жоқ па? Все, достар, мен, по моему, тағы да жеңген сияқтымын. Ух, давайте үйге барайық. Все, менде, достар, короче, половина жан қалды. Фух, наконец то, достар, мен жеңдім мына монстрларды. Блин, менде ночное зрение бітіп қапты. Ну ладно. Чё, достар, көріп тұрсыңдар ма, далада кім жүр? Откуда мынау зомбилер шықты мына жерден? Қараңыз, чё, откуда? Погодите, чё, откуда, достар, мында зомбилер? Чё за фигня, достар? Олар вообще болған жоқ қой мында. Олар вообще қайдан шықты? Тихо, олар мені өлтіреді қазір. Так, маған, короче, золотой яблоко алу керек. Вот, 13 вроде хватит. Блин, менде еще броня сынайын деп қалды. Окей, придется маған, а, жоқ, окей, пофигу, сына берсін. Менде алмаз бар ғой, 64 стак. Окей, давайте хпмді көбейтіп алайын мен. И кстати, достар, мынау монстрлар маған керек болады, мына зомбилер. Мен, давайте, біз оларды менің ловушкама ұстап көрейік. Кетіңдер менің үйімнен, кетіңдер. Давайте. Блин, менде, достар, ночной зрение бітіп қапты. Давайте, бері келіңдер бүкілдерін. Давайте, давайте, артымнан, артымнан жүріңдер, артымнан. Так, мен оларды қазір ловушкаға заманить етейін оларды. Вот, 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 кішкене ғана қалды. Давайте, достар, біз тез өтейік мына жерден. Давайте, бері келіңдер, өтіңдер мына жерден. Давайте, давайте, өтіңдер и құлаңдар. Давайте, құлаңдар. Я, хотя жоқ, я емес, несколько зомбилер ұсталынбапты ловушкаға. Окей, давайте, на, на, получайте. Хотя, знаете, достар, мынау зомбилер вообще жанбайды екен лавадан. Окей, олар все равно, мен оларды ұстадым. Енді давайте мыналармен разобраться етейік, мыналармен. Так, давайте, давайте, на, получайте, получайте. получайте. Так, на, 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 на. Все, өлтірдім. Блин, мыналар просто даже судан өлмейді. Блин, мен олар мені олар, достар, мені лаваға құлата жаздады, но олар, достар, наоборот, мені мына жаққа итеріп жіберді. Ей, давай, құла, құлаңдар. Мә, мында, достар, просто бүкілі құлап жатыр. Откуда мында монстрлар? Давай, құлашы тез, зомби. Окей, құламасаң, мен шыға салайын мына жерден, құламаса мынау зомби. Так, на, получай, получай. Так, қалған зомбилер қайда вообще? Окей, давайте өлтірейік оларды да. Давайте, бері келіңдер, бері келіңдер. Блин, маған, достар, ночной зрение керек тез. Окей, давайте біз оны сварить етейік, зелье ночной зрение. Или, может, ол менде бар шығар. Хотя не, менде бітіп қапты ночной зрение менде. Вот, достар, көрдіңдер ме, маған всегда зелье ночной зрение керек, маған всегда. Окей, давайте біз скрафтить етейік оны, тез скрафтить етейік. Давайте мынаны сындырайық. Все, наконец-то мен скрафтить еттім ночной зрение. Давайте оны ішіп алайық. И все, вот, енді мен бүкілін көремін. Все, давайте өлтірейік қалған зомбилерді. Давайте, бері келіңдер. Так, хух, менде, достар, вроде броня сынған жоқ. Маған, достар, мықтырақ броня алу керек. Алмазный емес, маған, наверное, незеритовый алу керек. Маған, наверное, незеритовый броняны. Окей, вот несколько, вот біреу ақ зомби, достар, менің мынау ловушкама түсіп қалыпты. Окей, давайте қалған зомбилерді ұстайық. Давайте, давайте, ұсталыңдар, ұсталыңдар. Давайте, зомбилер, давайте. О, вот несколько зомбилер, достар, ұсталынып жатыр. Давайте, тез ұсталыңдаршы. Все, вот екі зомби ұсталынды. Енді мынау қалғандарын мен өлтіре салайын. Так, все, наконец то өлтірдім. Енді давайте мыналарды өлтірейік. Все, наконец то. Так, мен, достар, мына зомбилер, достар, алысқа кетіп қалса, мен оларды өлтірмей қоямын, потому что мен үйімнен жоғалып кетем, жоғалып. Давайте біз, например, анау жаққа дейін барайық и потом қайтадан артқа қайтайық. Вот мына монстрлар, достар, қаша берсін. Мен оларды, достар, все равно өлтіре аламын, все равно қаша берсін олар. Окей, давайте қалғандарын өлтірейік. На, на, получай, на, на, на. Так, мыналар да кете берсін, а то мен үйден жоғалып кетемін үйден, ал мен жоғалғым келмейді үйден. Окей, давайте біз мына зомбилерді өлтірейік. Давайте, на, на, на. Так, окей, давайте біз енді мына зомбиді өлтірейік. Давайте, на, на. Все, наконец то все, достар, мен вроде, фух, бүкілін өлтірдім мен вроде. Все, достар, вот енді мен точно жеңген сияқтымын, но мен, достар, надеюсь, по крайней мере. Окей, давайте үйге кірейік. Мә, вот это, достар, жесткий битва болды, но мен жеңдім. Фух. Ладно, достар, давайте біз осы видеоны заканчивать етейік. Если сендерге осы видео ұнаса, лайк басыңыздар и колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. И менің каналыма тіркелмегендер, тіркеліңіздер, қызыл кнопочканы басып, подписаться деген. А еще, достар, мен видеоның началосында мен, достар, айтқам, анау алдыға жүре берсең, деревня бар деп, ауыл. И ол жақ, достар, өте алыс. Ол жаққа, достар, 3 сағат жүру керек ол жаққа. Фух, ладно, достар, всем пока.